Еліміздің отауты вы спутниктік желісі арқылы шетелдік телеарналар көрсетілмеуі мүмкін. Бұл мәселені қазір ақпарат және коммуникациялар министрлігі қарап жатыр. Сенаторларда осыған қатысты сауалдарын қойып, тақырыпты кеңінен талқылады. Сондай-ақ жоғарғы палата өкілдері бірқатар құқықтық құжаттарды да қабылдады. Тақырыпты тілшіміз Рауан Мыңбаев тарқатады. Ел аумағында ресейлік кейбір телеарналар неліктен көрсетілмей қалды. Бүгін Сенат қабырғасында қаралған ең маңызды мәселе осы болды. Жоғарғы палата депутаты Дариға Назарбаева бақ туралы заң жобасын таныстырған Дәурен Абаевтан осының себебін сұрап сауал жолдады. Не так давно тоже был скандал. Таяуда ғана ресейлік телеарналардың көрсетілмейтіні туралы қоғамда дау шықты. Бұл жағдайға не себеп болды? Договорились с нашими российскими коллегами. Біз ресейлік әріптестерімізбен қаңтар, ақпан айларында олардың телеарналарын ел аумағында көрсету мәселесіне байланысты келіссөз жүргізетін болдық. Негізінде көрші мемлекет ұсынып отырған тариф мөлшері қымбат. Ондағы кейбір телеарналар өз өнімдеріне қомақты қаржы сұрайды. Алдағы уақытта бұл түйткілді реттейміз. Ресейлік телеарналарды көрсетпеу жөнінде үзілді-кесілді қарсылық білдіргеніміз жоқ. Ақпарат саласындағы тағы бір өзекті мәселе Қазтелерадио. Ол 2016 жылдан бері шығынға жұмыс істеп келеді. Өткені компания ел аумағында отау ТВ жүйесі арқылы 130 шетелдік арнаны көрсетеді. Халықаралық келісімдер доллар күйінде бекітілгендіктен міндетті шартты орындау қиынға соғады. Компанияның бір жылдық шығыны 500 миллион теңгеге жуық. Соның салдарынан отау ТВ спутниктік желісі арқылы шетелдік телеарналар көрсетілмеуі мүмкін. Сенат депутаттары елдегі сұр тарелкелер санын азайту қажет деп санайды. Себебі еліміздің шалғайда жатқан ауыл тұрғындары тек шетелдік спутниктік қондырғыларды пайдалануға мәжбүр. Отау ТВ спутниктік желісінің тегін пакетін 1 миллион қазақстандық қолданады. Сондай-ақ 70 мың адам ақылы негіздегі телеарналарды көреді. Осы ретте Қазтелерадио бізге Делойттық келісім ұсынды. Онда ақылы телеарналар бөлігін жабу жайын қарастырып жатырмыз. Соған қарамастан Қазтелерадио пакетін сату жөнінде мәселе көтерілмейді. Ақпарат және коммуникация саласындағы бұл өзекті жайттардың шешімі алдағы уақытта табылуы тиіс. Айта кетейік, бақ туралы заң жобасы Сенаттың екінші оқылымында мақұлданды. Яғни мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін субтитр мен сурда аударманы қолдану, азаматтардың суретін рұқсатсыз жариялау және мемлекеттік органнан кез келген оқыс оқиға жайлы жылдам мәлімет алу сынды 300-ге тарта өзгеріс парламент тарапынан толық қолдау тапты. Бұқаралық ақпарат құралдарының ауызша және жазбаша сұрау саулары бойынша оларға ақпарат беру процесі реттелген. Бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмысты жүзеге асыру жөніндегі уәкілетті тұлғалардың немесе бөлімшелердің мәртебесі мен функциялары алғаш рет заңнамалық тұрғыдан анықталған. Сенат қабырғасында кедендік реттеу және жер қойнауын пайдалану туралы заң жобалары да мақұлданды. Сала басшыларының айтуынша, ендігі жерде құқықтық құжаттарға енгізілетін өзгерістер арқылы транзиттік тауар тасымалы жеңілдеп, электронды технологиялар қолданылады. Рауан Мыңбаев, Мейрамбек Ахмаханов, хабар 24.